Достар, сіздермен Алмагүл. Бүгін сіздермен дәл осындай керемет бюджетный блюдо, яғни 15 минутта ғана дайын болатын макарон тамақтың рецептісімен бөлісемін достар. Өте жеңіл әрі оңай тез дайындалатын тамақтың түрі. Міндетті түрде менің каналыма подписация жасап, қоңырауша белгісін басып қойды ұмытпаңыздар. Және менің видео ұнайтын болса, сіздер лайк басып және комментария қалдыруды ұмытпаңыздар достар. Енді тамағымызды әзірлеуге кірісетін боламыз. Бізге бар болғаны осылай картоп, сәбіз, пиязымыз ғана қажет. Дәл осылай барлығын керемет етіп, осылайша турап аласыздар. Енді алдымен қызып тұрған қазанымызға майымызды құйып, майымыз қызғаннан соң осылайша макаронымызды салып, оны жақсылап екі бетін аударып қызартып алатын боламыз. Менің инста парақшама да тіркеліп қойды ұмытпаңыздар. Дәл осылай етіп тиктокқа жасаңыздар. Менің осы каналдарым шығатын болады. Тикток парақшам, инста парақшам және де осы YouTube каналымда өте керемет үйде қол жетімді заттармен жасалатын қарапайым рецепттермен бөлісемін. Міндетті түрде каналыма тіркеліп қойыңыздар. Осылайша макаронымыздың барлық жағын осылай қызартып, оның үстінен енді пиязымызды сала отырып, оны да бір араластырып алатын боламыз. Араластырып болғаннан соң жаңағы тураған картопымызды және сәбізімізді саламыз. Үйде еттеріңіз болса ет салып, не болмаса окорочки салып жасасаңыздар болады. Менің өзім тез асығыс болғаннан соң оңай ғана тез дайындалу үшін осылайша жасап жатырмын. Етті салып істеген кезде етімізді де кішкене қызартып, қуырып алу үшін біраз уақыт кетеді. Сол үшін мен ет салмай осылайша пісіріп жатырмын. Енді тұзымызбен осындай қара бұрышымызды салып, оны да жақсылап араластырып аламыз. Қара бұрыш салу міндетті емес, егер де жоқ болса салмай қойсаңыздар да болады. Дәл осылай тұзымызды, қара бұрышымызды салып алғаннан соң жақсылап осылай араластырып алатын боламыз. Бұлардың барлығын картопымызбен бірдей қызартып, макаронымызбен бірге қызартып алатын боламыз. Жақсылап осылай қуырып алғаннан соң алдын ала ыстық қайнаған су қойып қойыңыздар достар, қайнатуға. Мен осылай шәукімге қайнатуға су қойып қойған едім. Осы суымды құйып, қазір макароннан 2-3 сантиметр төменде етіп, макаронымызды бұқтырып қоятын боламыз. Өте тез әрі оңай ғана дайындалады. Макаронымызды қуыруға небәрі 10 минуттай, 9 минуттай уақытымыз кетсе, осылайша қайнаған суымызды үстіне құйып бұқтыруға тағы да бір 5 минуттай уақыт, 4 минуттың ішінде макарондарымыздың барлығы суы тартылып, керемет болып пісіп қалады. Осылайша суымызды құйып болғаннан соң қақпағын жауып бұқтыруға қойып қоятын боламыз. Жоғары отта тұрады. Міндетті түрде 3-4 минуттан кейін осылайша міне ашып көресіздер. Қайнаған су болғаннан кейін тез қайнап осылай тартылады. Міне біздің макарондарымыздың барлығы керемет болып пісіп шықты. Енді осы макаронымызды осылайша кішкене араластырып қозғап, тағы да отын баяулатып, қақпағын жауып қоятын боламыз. Тағы да 1-2 минутқа. Міне біздің тамағымыз дайын, керемет болып барлығы пісті. Сәбізіміз де, картоптарымыз да барлығы керемет жұмсақ болып пісті. Міндетті түрде менің рецептім және пісіру жолым ұнаған болса, жасап көріңіздер. Және де менің видеом ұнаған болса, маған лайк басып және комментария қалдыруды ұмытпаңыздар. Менің инста парақшама да тіркеліп қойды ұмытпаңыздар достар. Егер де менің видеом сіздерге ұнаған болса, ең алдымен менің арнама кіріп подписация дейтін батырманы басып және қасындағы қоңырауша белгісін басып қойды ұмытпаңыздар. Сіздермен бірге болған Алмагүл. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.